Хей, сәлем достар, сендермен Мансұр. Мен бүгін демалыс алдым өзімге өзім. Кайф қой демалыс дейтін. Демалам, пока что үйді дұрыстап. Жа, естелікпен түсірейік есімізге не болғаны. Мына жақта не болған есіме шығып кетті. Ұмытып қалдым. Жарайды, давайте. Бақа берейік. Бункерге мына жақта не болғанын білмей тұрмын өзім. Жарайды. Бункерге көрсетсем не болғанын айтам. Не болды? Міне естелікке алайық. Міне мына жақ. Кейін бірінші жақ болды ғой мынау. Иә. Міне мына жақта Мәдия қамалып отқан. Қазір көрсетемін. Міне мынандай. Опа, опа. Міне Мәдия қамалып отқан аяқта болды. Естелік қой, Мәди бензопила болып кеткен кез ғой. Қызықты. Жарайды, міне жаба аласың. Міне мына жақта мына кезде ені пішіл құлаған кез ғой. Мына жақта зере шалғып, потом ата болып бара жаттым. Мына ең басым істеп кеткен кез ғой мына жақ. Ей. Қазір әні пришельцті көрсетемін қай жақта. Міне мына жақта болған әні пришельц. Дәл мына жақта тұрғам сөйлеп тұр. Ебой. Опа. Аха. Болды, кайпен демаламыз. Бүгін жай ұйықтаймын болды. Ням-ням-ням. 2 сағат өтті. Ё-моё, будильник. Жо, мен будильник қоя алмаймын. Иә, мен кітап оқу үшін келдім. Мен дракон туралы кітап іздеймін қазір. Кітап бар ма? Дракон туралы кітап. Мына жақта бар ма? Жоқ, жоқ. Мына жақта мынау ма? Ана динозавр, жоқ, динозавр жоқ. Машина туралы, Жигули туралы, оқиғалар туралы, не ол секретный жаз, Супермен, ол мынау емес. Мынау емес. Не дауыс шығып отыр? Біреу келді ғой. Жарайды, қазір көремін. Ашайықшы. Кім ол? Я қойшы, күте тұр, қазір ашамын. О, қалайсың?